Саламатсыздар ма, қазақ елі? Мен Рая Махамбетқызы. Бүгінгі әңгімемді бала тәрбиесіне арнағым келіп отыр. Жалпы біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек та. Баланы қызықтыратын нәрсені егер де сіз байқасаңыз, соған кішкене қолдау жасаңыз. Онсыз болмайды. Өйткені осы бір ерекшелік, баламен бірге өмірге келген ерекшелік. Ол сіздің қалауыңызға келе ма, келмей ма? Бірақ енді бала қалап тұрса, оны дұрыс жағына қарай бағыт беріп, қолдау керек. Табиғаттың берген осы бір артықшылығы да, ол балаға дұрыс болып өсуіне, яғни рухани жағынан ашықпауына соған мүмкіндік береді. Ал рухани толысып отқан бала, ол жан жағының бәріне дұрыс көзқараспен қарайды. Ешкімге ренжімейді, көңілі толады. Көрдіңіз бе? Адамдарды жақсы көреді. Өйткені ол жан қалауының тойынуы бар балада. Осы кейде сенбі күні болып жататын міне Қазақстанда осы балалар жобасын көремін да, небір талантты балалар келіп отыр. Сонда сарапшылар бір-екі қатарды көргеннен кейін, дауысын байқағаннан кейін, неге бұрылмайды деп кейде алаңдайды. Бала ғой ол. Ол әннің ішіне кіріп кете алмайды ол. Бірақ таланты бар. Онда көп үйрену керек оған. Түсінікті ол. Бірақ енді бала да кішкене талант бар екен сезгеннен кейін, неге олар бұрылмайды деп ойлаймын да. Басқа мемлекеттерде сондай ғой. Екі қатар айтылды ма, бірден баланың талантын танып тұр. Бірден қасындағылармен ақылдаспайды. Бірден бұрылып жатыр. Ал біздің сарапшыларда, әншілерде ондай қабілет жоқ па? Әннің соңына дейін күтеді. Сосын тағы о балаға даусыңыз соңында дірілдет дейді. Әрине дірілдейді. Ол бала байқап қалды ешкімнің бұрылмаған. Содан келіп, ол балада толқу кетті. Ал одан кейін кейде балалармен қосылып өздері қайтадан баланы жұбатқысы келеді, қайтадан қосылып айтады да, о, енді ашылдың дейді. Көрдіңіз ба? Сонда ашылуы мүмкін екен о баланың. Соны біздің әншілер кейде танымай, баланы қиналып қалған кездеріне талай куә болдым да, содан ойладым. Бұл бала ертеңгі күні қалай болар екен деп. Өйткені өзінің қалауымен сондай бір шабытпен келген балаға дұрыс баға қойылмағаннан кейін балада соған деген реніш болады. Өзіне қуаныш сыйламаған осы бір қабілеттен соған қалай дамытқысы келмейді. Сөйтеді де бала барлық іске бейжай қарайтын болады. Өйткені оның жан қалауы өз жауабын ала алмады. Және осы сарапшылардың тағы бір байқағаным, сен бас деп ана кнопкілерін ақылдасып осылай отқанда көрерменнің өзі шекесіне тиіп кетеді ғой, ана баланың әрқайсысына толқып отқан көрермен осы бір әрекетке кішкене қарны ашып қалады. Сондықтан мен ойлаймын, мүмкін болса балаға жасалған ересектердің ішінде не бір қателік кетіп жатқанын білеміз ғой, бірақ балаға келгенде, тап-таза балаға келгенде сол бір қателікті жасамасақ, баланың қабілеті, тағы да айтамын, табиғат берген артықшылық. Сондықтан енді дұрыс орындай алматқандарын балалардың өздері де біледі, ал дұрыс таланты бар баланы танып тұрсыз ба? Онда сіз ол баланы қинамай соңына дейін емес. Басталғанда, ең болса бір шумақ айтқаннан кейін бұрылуға болады ғой? Жоқ, ең соңында барып бұрыласыз. Ол кезде бала қатты шаршайды. Әрбір баланың жаңағы күдер үзе бастаған кездегі, сөбір кездегі, бұрылған кездегі жылағанын көргенде, мен ойлаймын, осы көз жастың жауабы қайықта болады. Сондықтан да соған кішкене мән берсеңіздер. Сіздер қалай ойлайсыздар?